Қайырлы таң, құрметті көрермен, Ұлттық арнада ұлттық арнада ақпарат, студияда Қайрат Айдаш. Балабақша тәрбиешілерін жұмысқа қабылдау тәртібі өзгерді. Бұл туралы парламент сенатының депутаттарымен кездескен білім және ғылым министрі Ерлан Сағадиев айтты. Министрлік бүгінде балабақшаға мамандар тарту үшін бірнеше шараны қолға алған. Біріншіден, ауылдағы балабақша меңгерушілерін жұмысқа қабылдауда еңбек өтілі 6-дан 3 жылға дейін қысқарды. Бұл үлкен мәселенің бірі болған. Екіншіден, педагогтарды қолдау үшін білім туралы заңның 51-ші бабына өзгерістер енгізілуде. Енді балабақшаға тек мектепке дейінгі оқыту мамандығы бойынша ғана емес, педагогикалық білімі бар мамандарда жұмысқа қабылданатын болады. Сондай-ақ, министр тәрбиешілердің айлығын 30-50%-ға дейін көбейтуге жағдай жасалынғанын айтты. Ол үшін балабақша қызметкерлері бірыңғай біліктілігін арттырып, аттестациядан өтуі керек. Осы уақытқа дейін дошкольный білімі жоқ тәрбиешілер категория алу үшін аттестацияға бара алмады. Енді аттестация ережесіне өзгерістер енгізіліп, педагогикалық білімі бар барлық тәрбиешілер аттестациядан өте алады. Ол үшін курстар, мына қысқа мерзімді курстарын енгізіп отырмыз, курстар жеткілікті. Соңғы 2 жылда Малайзия Қазақстан экономикасына 16 миллион 600 мың ақш доллар көлемінде тікелей инвестиция салған. Және ол қаржы негізінен мұнай, газ, құрылыс және инфрақұрылым салаларына тартылған. Бұл жөнінде Алматыда басталған Қазақстан-Малайзия бизнес форумында айтылды. Ауқымды жиынға екі елдің 150-ден астам ресми тұлғасы мен кәсіпкерлер қатысып жатыр. Олар өзара ынтымақтастықты арттырып, Малайзия нарығында қазақстандық бизнестің өрісін кеңейту үшін қолайлы жағдай жасау мәселелерін талқылап жатыр. Қазіргі уақытта екі ел арасындағы тауар айналымы біршама артып, өзара сауда көлемі 48%-ға, яғни 38 миллион 900 мың ақш долларына өскен. Енді бұл бағыттағы жұмыстарды жалғастырып, өзара алыс-берісті арттыру жаға қарастырылып жатыр. Осы орайда аталмыш бизнес форумда отандық кәсіпорындар мен Малайзия компаниялары арасында өзара түсіністік пен ынтымақтастық туралы бірнеше меморандумға қол қойылды. Бастамамыз осы, енді өзіміз ойымызша дәстүрге айналса, осы екі жылда бір жылара өстіп осындай форумдар өткізіп тұрсақ, өте бір жақсы жұмыс болады деп ойлаймын. Батыс Қазақстанда инвесторлар жаңа жобаларға қаржы құйды. 30 миллиард теңге ауыл шаруашылығы мен туризмді дамытуға бағытталады. Атап айтқанда, өңірде бірнеше мал бордақылау алаңы, ет комбинат салынады. Мәселен, бір кездері Кремльге тайыншаның етін тасыған, қазір тұралап тұрған Кроун батыс кәсіпорны қайта жанданады. Оның базасында ет комбинаты ашылып, дайын өнім Қытайға экспортталады. Бұдан басқа әрі жылыжай кешені салынып, орталық саябақта биіктігі 45 метр болатын шолу дөңгелегі жаңа аттракциондар орнатылады. 6 жоба 30 миллиардтан астам қаражат, 30 миллиардтан астам теңгенің нақты жобасы Қазақ Инвест компаниясымен бірге қолдау көрсетін боламыз. Сонда келетін құрал жабдыққа кеден баж салынбайды, кеден салық болмайды. 10 жылға салықтардан босатылады. Мысалы үшін мүлік салығы, жерге төлейтін салық, сонда үлкен қолдау болады. Сонымен бірге 25% инвестициясының мемлекет қайтарып береді. Әлемнен бірер ақпар. Ресейде мұнай өңдеу базасында болған өрттен екі адам жапа шекті. Олар ауруханада жатыр. Оқиға Ханты-Манси автономиялық округіндегі Хакряковская кен орнында болған. Мұнда 2,5 тонналық екі резервуардың қақпағы ашылып кетіп, төгілген отынан тұтанған от 1000 шаршы метр аумақты шарпыған. Қазір жалының тарауы тоқтатылды. Болған оқиғаның мән-жайы анықталып жатыр. Ыстамбұлда әлемдегі ең ірі әуежай ашылды. Нысанды ел президенті Режеп Тайып Ердоғанның өзі ашты. Жаңа авиациялық кешеннің атауы Ыстамбұл әуежайы. Әзірге оның бірінші сатысы іске қосылады. Қарашада ол ішкі бағыттар бойынша жұмыс істей бастап, бірінші ұшақ рейстері Анкара, Анталия мен Измирге аттанады. Ал тұңғыш халықаралық рейстер Баку мен солтүстік Кипрден басталады. Әуежай 2023 жылға таман толық жұмыс істейді. Ол 76,5 миллион шаршы метр аумақты алып жатыр. Әуе қабында 6 ұшу-қону жолағы бар. Жыл сайын Ыстамбұл әуежайы 200 миллион жолаушыға қызмет көрсетеді. Парижде шоколадпен безендірілген киімдердің сән көрсетілімі өтті. Шара 5 күнге жалғасатын шоколад жәрмеңкесіне орайластырылған. Тәтті қосып тігілген киімдерді кондитерлер мен дизайнерлер бірлесе жасаған.
Подиумда ерекше үлгілерді танымал француз футболшысы Джибрил Сиссе мен осы елдің суылы ханшайымы Маева Куке кейіп, подиуммен жүріп өтті ал. Бүгін ашылған шоколад жәрмекесінде 500-ден астам шоколад дайындаушы өз шедеврлерін көпшілік назарына ұсынар. Ел жаңалықтарына ойсай, Алматыда мектеп оқушылары арасында бизнес-фестиваль өтті. Халықаралық Британ кеңесі ұйымдастырған шарада жасөспірімдер түрлі стартап жобаларын ұсынды. Фестивальдің ерекшелігі сол, балалар осы бастан кәсіпкерлік саласына бағытты алып, тәжірибе жинайды. Сондықтан жарысқа 14-17 жас аралығындағы 100-ден астам бала қатысуға өтініш білдірген. Солардың 10-ы ақтық сынға жолдама алды. Осылайша олар жобаларын білім мен инновация саласындағы танымал мамандарға көрсетті. Был жобаны біз 5 жыл бойы іске асырдық. Көптеген нәтижелер болды. Мысалы, осы жобада 3000-нан астам балалар мектеп оқушылары қатысты. Көптеген тренингтерден, менторлық жобадан өткізілді. Жыл сайын біз әртүрлі тренингтерді өткіздік. Талдықорғанда Бекен Римова атындағы драма театрының жаңа ғимараты пайдалануға берілді. Өнер шаңырағы 2 жылда салып бітті. Заман талабына сай жабдықталып безендірілген әсем ғимараттың жалпы ауданы 10,000 шаршы метр. Театр құрылысына жергілікті бюджеттен 6 миллиард теңге қаржы бөлінген. Өнер ордасының салтанатты ашылуында Темірбек Жүргеновтің 120 жылдығына орай 7-ші Орта Азия елдері театрларының фестивалі басталды. Әріптестерін құттықтауға еңбегері Асанәлі Әшімов бастаған театр және кино майталмандары келіп, ыстық ықыластарын білдірді. 510 көрермен сиятын жаңа театрдың шымылдығы Мұхтар Әуезовтің Айман Шолпан қойылымымен ашылды. Сахнаға шыққан актерлардың көбі өнер ұжымына жаңадан қосылған жастар. Техникалық жаңағы свет, инженерлер жаңағы талай-талай тағы 30-дай бізге штат берілейін деп жатыр. Жетісудың көрермендерін талай-талай туындылармен қуантамыз ба деген ойдамыз. Сіздерге сөз береміз, Бекен Римова театры есігі әр қашанда сіздерге ашық. Семейде Назарбаев зияткерлік мектебі қайырымдылық Вена балын ұйымдастырды. Дәстүрге айналған шара осымен 5-ші рет өтті. ЮНЕСКО-ның материалдық емес мәдени мұраларға тарына енген шараны өткізудегі мақсат – мұқтаж жандарға көмек көрсету. Балға 1000-нан астам адам қатысып, классикалық әуендерге тербеле вальс біледі. Вена бала аясында арнайы аукцион ұйымдастырылып, онда зияткерлік мектеп оқушылардың қолынан шыққан туындылар саудаға қойылды. Былтыр осындай шарадан оқушылар 1 миллион теңгеден астам қаржы жинаса, биыл 700 мың теңгеден асты. Түскен қаржы түгелдей мүмкіндігі шектеулі 7 балаға табысталды. Жалпы жиналатын және табысталатын көмек қаржысының басым көпшілігі қайырымдылық балының аясында ұйымдастырылатын аукционның арқасында жиналып отыр. Яғни зияткерлік мектеп оқушылары өздерінің қолдан жасаған бұйымдарын, салған суреттерін ата-аналарға көрсете отырып сатады. Және бұл арада жинақталған ақша қайырымдылық сыйы ретінде таратылып беріледі. Біздің балаларымыз болашақ Қазақстандағы алға апаратын болашақ мамандар, сондықтан олардың бойында мына әлеуметтік жауапкершілікті дамытуға біз мүдделіміз. Балаларды адамгершілік қасиеттерге, ізгілікке тәрбиелеу барысында өтіп отырған бал. Алматыда физика-математика бағыты бойынша білім беретін Назарбаев зияткерлік мектебінде туған елге тағзым өлкетану зерттеу экспедициясы қорытындыланды. Оған Павлодар, Семей қалаларындағы зияткерлік білім ұшағының оқушылары қатысты. Тағылымда жоба бойынша еліміздегі Назарбаев зияткерлік мектебінде оқитын оқушылардың ішінде бір жыл бойы үздік көрсеткіш көрсеткендерге басқа қалада орналасқан білім мекемесіне жолдама берілді. Соған сай олар тарихи жерлерді аралап, ірі өндіріс орындарының жұмысымен танысады. Бұл жобаның берері мол, әрбір қаладан зияткерлік мектептің оқушылары, мысал үшін батыстың, шығыстың зияткер оқушылары, оңтүстікке келеді, оңтүстіктің оқушылары батысқа, шығысқа барады. Ол жердің флора-фауналарымен танысады, өндіріс орындарымен танысады. Туған жердің жаңағы берері мол, қазба байлықтарымен танысып, өздеріне ғылыми жобаларды алып, балалар зерттеу жұмыстарын жүргізеді. Құрметті көрермен, айтар ақпар әзірге осы, сағат 13:00-де қайта қауышқанша.